Баланың мінез құлқына үлкен өзгерістер еніп, өзінің бұрынғы достарымен араласудан қалады. Күнделікті туындайтын қарапайым тұрмыстық мәселелердің өзінде ашулану, қарсылық таныту, тіпті агрессияға бару әдеттегі жағдайға айналады. Әлде бір мәселелердің өзін діни тұрғыда қарастырып, оқу үлгерімі бойынша төмендеу, қызығушылықтың болмауы сияқты өзгерістер орын ала бастайды. Отбасында әке-шешесімен қарым-қатынасы қарама-қайшылыққа әкеліп тіреледі. Негізгі себеп отбасында әлде бір діни тәртіптің сақталмауында. Баланың өзімен жеке сөйлесіп, діни көзқарасына байланысты негізгі мән-жайлардың белгілерін анықтап алу қажет. Қандайда мән-жайлар анықталмасын, баланың көзқарасын қатаң сынға алмаңыз. Оның қандай әдебиеттер оқып жүргеніне, қандай сайттарға кіріп жүргеніне, кімнің уағыздарын көбірек тыңдап жүргеніне баса назар аударыңыз. Әсіресе діни болса. Сіз ата-ана ретінде теріс пиғылды діни ағым жайында барынша жан-жақты толық ақпарат алуыңыз қажет. Өйткені балаға сіз толыққанды діни мағлұмат беруіңіз үшін. Балада қандай жағдай анықталмасын, балаға қысым жасаудан аулақ болыңыз.